Шахардағы газ тапшылығы тамыз айында туындаған мәселені уақытында шешеміз деген жергілікті билік өкілдері қауқарсыз отыр. Салдарынан ақтөбелік көлік жүргізушілері темір тұлпарларын газбен толтыра алмай қиналып жүр қазір. Кейбір газ құю бекеттерінде жұмыс жоқтың қасы. Көгілдір отын болмағандықтан тұтынушы да жоқ. Мекемелердің көліктері ғана талон бойынша сұйытылған газ құйдырып жүр. Жеке жүргізушілер автокөліктерін жанармаймен толтырат немесе газды қымбатқа сатып алады. Жазда билік өкілдері газдың тапшылығын Қазақойл Ақтөбе жауапкершілігі шектеулі серіктестігі мен Сен-Песе Ақтөбе мұнайгаз акционерлік қоғамы секілді өндіруші зауыттардың жоспарлы жөндеуден өтуімен түсіндірген еді. Алайда екі зауыт та жұмысын бастады, бірақ нәтиже жоқ. Я хочу сказать по поводу жиженого газа. Сұйытылған газға қатысты сұрақ көп, дегенмен кәсіпкерлердің өзі қазір көгілдір отынды қымбатқа алып отыр. Сосын әрине қымбатқа сатады. Қазір шаһарда сұйытылған газ жоқ деп айта алмаймын, бірақ тапшылықтың да бар екені рас. Көліктердің санының артуына байланысты өңірге жеткізілетін газдың көлемін арттырудың өзі өзекті мәселе болып тұр қазір. Тамызда келісім шарт бойынша газ құю бекеттерінің 30% талон бойынша жұмыс істеп тұр. Күнделікті 420 тонналық 12 вагонмен сұйытылған газ жеткізілді. Былтыр газбен жүретін көліктер саны 39 мың болған, биыл олардың саны 47 мыңға жеткен. Әсел Салимова, Алексей Оразов, Тәулік.